Құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен театр өнері мен мәдениеті бөлімінде берілген қазақтың бас театры, жай сөйлем және оның түрлері деген тақырыпты өтеміз. Сабағымыздың оқу мақсаты әлеуметтік қоғамдық, мәдени-тарихи тақырыптарға байланысты диалог, монолог, полилогтердегі автор көзқарасы мен экспрессивті эмоционалды сөздердің рөлін талдайтын боламыз. Алдымен диалог, монолог, полилогтерді есімізге түсірейік. Монолог грек тілінен аударғанда бір сөз деген мағынаны білдіреді. Әрекет етуші тұлғаның әңгімесі. Негізінен драмалық шығармада кейіпкерлердің сөйлесу қарым-қатынасынан ажыратылған және диалогқа қарағанда тікелей жауап беруді көздемейтін сөзі. Тыңдаушыларға немесе өзіне бағытталған сөйлеу. Яғни монолог дегеніміз бір адамның сөйлеген сөзі немесе ойлаған ойы. Диалог грек тілінен аударғанда әңгімелесу деген мағынаны білдіреді. Екі немесе одан да көп адам арасында ауызша немесе жазбаша пікір алмасудың әдеби немесе театрлық түрі. Полилог грек тілінен аударғанда көп сөз, әңгіме деген білдіреді. Бірнеше адамның арасында болатын әңгіме. Полилог термині тілдің қарым-қатынастық қасиетін зерттеуде диалог терминіне қосымша қабылданған. Сөйлеушілердің саны екеу немесе одан да көп болу диалогтың сипатына қайшы келмейді. Қайта олардың монологқа қарама-қарсы ортақ қасиетін аша түседі. Енді сіздерге мәтін беріледі. Сіздердің міндеттеріңіз мәтіннің түрін ажырату. Кешіріңіз, сізден сұрауға бола ма? Әрине, сұраңыз. Байқауымша, театрға бүгін бірінші рет келіп тұрсыз-ау деймін. Я, дұрыс айтасыз. Сол себепті аздап ыңғайсызданып тұрғаным. Еш қобалжымаңыз. Театрға бүгін келгеніңіз дұрыс болыпты. Томирис өте тамаша қойылым. Досым кеңес беріп еді. Менің білуімше, Томирис атақты сақ тайпасынан шыққан жауынгер қыз емес пе? Я, халқының жерін найзаның ұшымен, білектің күшімен қорғаған, аты аңызға айналған атақты тұмар патшайым. Қазақ халқында қарап тұрсаңыз, жауынгер қыздар аз емес екен-ау. Намысты қолдан бермей, ерлеше күрескен Әлия, Мәншік апаларымыз айтсаңызшы. Рас, ер есімі ел есінде, отан үшін отқа түс күймейсің деген мақал дұрыс айтылған. Елімізде әрқашан тыныштық болсын дегейсіз. Кешіріңіз, тағы бір сұрайын дегенім, қойылым кезінде әртістерді суретке түсіруге рұқсат па? Мен фотоаппаратымды ала келіп едім. Жоқ, қойылым кезінде болмайды. Фотоаппараттың жарығы жарқылдап, олардың ойына кедергі келтіреді. Ескерткеніңіз жақсы болды, мұны ескермеппін. Оқасы жоқ, әртістермен суретке түскіңіз келсе, қойылымнан кейін де түсуге болады. Кир патшаның рөлінде атағы жер жарған тұңғышбай Жаманқұл ағамыз ойнайды екен. Сол кісінің қолтаңбасын алсам деймін. Мақсатыңызға жетіңіз. Жүріңіз. Үшінші қоңырау қойылымның басталатынын ескертеді. Жақсы, кірейік. Көмегіңізге көп рахмет. Оқасы жоқ. Енді міндетіңіз осы берілген мәтіннің түрін анықтау. Үзінді неге жатады? Диалог, монолог, әлде полилог? Дұрыс айтасыз, диалог. Өйткені диалог сөзіне ерекшелігі білдіретін екі адам арасындағы әңгімені байқадық. Диалог қандай тақырыпта берілген? Қалай ойлайсыздар? Әлеуметтік қоғамдық па, әлде мәдени-тарихи ма? Дұрыс айтасыздар, мәдени-тарихи. Себебі бұл мәтінде театрға бару, театрдағы тәртіп туралы айтылады. Сонымен қатар мәтінде сақ патшасы Томирис, Әлия Молдағұлова, Мәншік Мәметова сияқты батырларымыз туралы айтылып өтіледі. Экспрессивті эмоционалды сөздер кездесті ме? Әрине кездесті. Мысалдарды дәлелдеп көрейік, талдап көрейік. Халқының жерін найзаның ұшымен, білектің күшімен қорғаған, аты аңызға айналған атақты тұмар патшайым. Бұл сөйлемде берілген экспрессивті эмоционалды сөздер бар. Себебі тек қана тұмар патшайым деп қана қоймай, оның кім екенін, оның ерлігі туралы айтылып тұр. Қазақ халқында қарап тұрсаңыз,
Жауынгер қыздар аз емес екен-ау. Намысты қолдан бермей, ерлерше күрескен Әлия, Мәншік апаларымыз айтсаңызшы. Ұлы Отан соғысы кезінде Әлия Молдағұлова, Мәншік Мәметоваларымыз ел үшін күрескендігі туралы тек қана жай ғана күрескен емес, сонымен қатар олар да ерлерше күрескендігі туралы экспрессивті эмоционалды сөздер қолданылған. Рас, ер есімі ел есінде, отан үшін отқа түс, күймейсің деген мақал дұрыс айтылған. Елімізде әрқашан тыныштық болсын дегейсіз. Бұл сөйлемде жоғарыда айтылған ойлардың барлығының нүктесін қоятындай мақал-мәтелдер қойылған. Өздеріңіз байқағандай, диалог, полилог кезінде сұраулы сөйлемдердің рөлі ерекше. Себебі қандай тақырыпты, қандай бағытты ұстану керектігі туралы ойланасыз. Әңгімелесушіден де, тілдесушіден де жауапкершілік талап етеді. Сұраққа жауап беруде сол тақырып төңірегінде сізден біліктілік, білімділік талап етіледі. Мәселен, сіз Қазақтың мемлекеттік ұлт театры қай күні және қандай қойылыммен ашылғанын білесіз бе? Бұл сұраққа жауап беру үшін әрине сізден білімділік талап етіледі. Ендеше сізбен бірге жауап берейік. Қазақтың мемлекеттік Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театры тұңғыш ұлттық мәдени сахналық мекеме. 1925 жылдың соңында сол кездегі Астана, Қызылордада ұйымдастырылды. Театр шымылдығы ресми түрде 1926 жылы 10 қаңтарда Қошмұхамед Кемеңгеровтің алтын сақинасымен ашылды. 13 қаңтарда Мұхтар Әуезовтің Еңлі кебек трагедиясы қойылды. Енді сұраққа мән берейік. Бұл сұрақ қоюмен жауап арқылы біз диалог жасадық. Сонымен қатар біз театр туралы білдік. Жауапқа мән беріңіздерші. Алғашқы екі сөйлемі жай сөйлем түрінде берілген, үшінші сөйлем құрмалас сөйлем түрінде берілген. Ендеше жай сөйлем және оның түрлері туралы тоқталайық. Жай сөйлем бір немесе бірнеше сөзбен, сөз тіркестерінен құралып, тиянақты бір ғана ойды білдіретін сөйлем. Жай сөйлемнің негізгі ерекшелігі құрамындағы сөздер өзара бір-бірімен семантикалық бірлікте болады. Екпін тұтастығы, сөздердің орын тәртібі сақталады. Құрылымы жағынан жай сөйлем бір сөзден де, екі не одан да көп сөзден де тұрады. Жай сөйлемдердің құрылымына қарай түрлері: жақты, жақсыз, жалаң, жайылма, болымды, болымсыз, етістікті, есімді, толымды, толымсыз, атаулы сөйлем. Ендеше алдыңғы үзіндідегі қарай жай сөйлем мен құрмалас сөйлемді ажыратайық. Жай сөйлем дегеніміз бір ғана жеке ойды білдіреді. Мысалы, театр талантты тұлғаларды бір арнада тоғыстыратын киелі шаңырақ. Неге жай сөйлем? Өйткені бір ғана грамматикалық негізі бар, яғни бір бастауыш және бір баяндауыш. Құрмалас сөйлем екі жай сөйлемнен құралып, күрделі ойды білдіріп тұр. Театр адамның өзін-өзі сахнадан көріп, өзін-өзі түсінетін орын. Бірінші жай сөйлем театр адамның өзін-өзі сахнадан көріп, екінші жай сөйлем өзін-өзі түсінетін орын. Екі грамматикалық негізі болғандықтан бұл сөйлемді құрмалас сөйлем дейміз. Бүгінгі сабақтан түсінгендеріңізді қорытындылау үшін үйге тапсырма. Қазақ тілі оқулығының 155 бетте А тапсырмасы берілген. Ол А тапсырмасын орындау үшін бірінші айтылу мақсаты мен сазына қарай жасалатын хабарлы, сұраулы, лепті, бұйрықты сөйлемдердің жасалуын қайталаңыз. Екінші, берілген сөздерден 5 жай сөйлем құрастырыңыз. Үшіншіден, екінші сөйлемді сұраулы сөйлем, төртінші сөйлемді лепті сөйлем деп жазуыңыз керек. Сабаққа қатысқаныңызға рахмет, сау болыңыз.